арма құрметті көрермендер. Көбілтті Қазақстан халқының мәдениеті, тілі мен дәстүрі жайлы менің Қазақстаным тележобасының тілшілері өздеріңізді алдағы жарты сағатта республикамыздың этномәдени бірлестіктері өміріндегі ең маңызды және қызықты ақпараттармен таныстырады. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Бұл менің Қазақстаным дейді Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Ахыска дүниежүзілік түрік қауымдастығының төрағасы Зияттин Қасанов. Айшықты оқиға. Қостанайда достық жайлы ертегі кітабының тұсаукесері өтті. Ұлттық асхана өзбек самсасын дайындаймыз. Қазақстанда тұратын түрік этносынан кез келген өкілінен Зияддин Қасанов кім деп сұрасаңыз, олар бірден ол кісінің кәсіпкер, түрік мәдениетінің дамуына үлес қосып жүрген қоғам қайраткері екенін, Қазақстан түріктері арасындағы қайырымды әрі өте ықпалды адамдардың бірі екенін айтар еді. Ал біз бұған қоса Зияддин Исмиханұлының Қазақстан халқы ассамблеясы белсенді мүшелерінің бірі екенін, құрылған күннен бастап Ахыска түріктері дүниежүзілік қауымдастығына төрағалық етіп келе жатқанын айтар едік. Бұл жөнінде келесі сюжетімізде толырақ баяндаймыз. Бүгінде елімізде 200 мыңнан астам түрік ұлтының өкілдері тұрады. 70 жылдан астам уақыт бұрын олардың ата-бабалары Грузияның Ахыска ауданынан Қазақстан мен Орта Азияға күштеп жер аударылған еді. Республикамыз тәуелсіздікке қол жеткізгеннен кейін басқа этностармен қатар түріктер де өздерінің тілі мен мәдениетін дамытуға мүмкіндік алды. 1991 жылы құрылған этномәдени бірлестік 1996 жылы Ахыска республикалық түрік этномәдени орталығы қоғамдық бірлестігі болып қайта құрылды. 1999 жылы бірлестік төрағасы болып Зияддин Қасанов сайланды. Тер төгіп еңбек ету табыс кепілі. Бірлестікті басқарған кезімде 4 жыл ішінде Қазақстанның түкпір-түкпірін аралап шықтым. Шалғай ауыл тұрғындарымен кездесіп, еліміздің қазіргі жағдайы басқаша екенін, сондықтан саясат, бизнес басқару ісі болсын мемлекетке пайдасы тиер шаруалардың бәріне белсене қатысу керектігін түсіндірдім. Елімізде барлық этностарға, олардың ішінде түріктерге де жол ашық. Ел өмірінде жаңа кезең басталғанын халыққа түсіндірумен келем. Біз ауылдарда, кейін аудандар мен облыстарда этномәдени бірлестіктер ашып, бұларды бірыңғай құрылым республикалық түрік этномәдени орталығына біріктірдік. Ол Қазақстандағы барша түрік қауымдастығының басын біріктірді. Диаспорамыздың өкілдері еліміздің 11 облысына шоғырланған. Оларды біріктіретін ұйымдар мәдениет, білім беру, спорт комитеттері, ақсақалдар кеңесі мен аналар алқасы, Ахыска әйелдері бірлестігі мен кәсіпкерлер қауымдастығы. Біз қазір елбасы жолдауының негізгі 10 бағытын түсіндіру жұмыстарына белсене кірісіп жатырмыз. 1944 жылы Қазақстанға еріксіз қоныс аударылып келген Зияддин Қасановтың атанасы Исмихан Бей мен Майтаван ханым жаңа мекенге бірден үйренісіп, ел қатарлы тірлік етіп кетті. Олар алғашқы күннен ақ қазақ жеріне және осы ел тұрғындарына құрметпен қарады және балалары мен немерелерін де солай тәрбиеледі. Жер жәннатына табан тіредік деп әкем үнемі айтып отыратын. Олар Грузияда не жолы, не жарығы жоқ таулы жердегі ауылдық мекенде тұрған екен. Ал бұл үлкен қала Алматы. Бұнда бізбен бауырлас халық тұрады. Қазақтармен тіліміз бірдей десек те болады. Бұдан артық не керек? Енді бұл біздің отанымыз, деді әкем. Ол Грузияға немесе Түркияға қайта ораламын деп ешқашан ойлаған емес. Біз одан үлгі алдық. Басқа елге көшіп кетуге талай мүмкіндігім болды. Бірақ мен Қазақстан паспортын басқа елдің құжатына ешқашан ауыстырмаймын. Зияддин Исмаханович 1958 жылы Алматы қаласында дүниеге келді. Бала кезінен экономист болуды армандаған ол, нөмірі 99-шы орта мектепті бітіргеннен кейін Халық шаруашылығы институтында оқып білім алады. Оның алғашқы қызмет орны Қазақ ССР мелиорация және су шаруашылығы министрлігі. Әуел қатардағы жұмысшы болып, әртүрлі қызметтер атқардым.
Ал 29 жасында мені әрі кәсіп орынның жетекшісі етіп тағайындады. Кезінде үлкен Алматы каналы құрылыс жұмысына қатыстым. Шелектің ар жағындағы бас тоғаннан құрылыс жүріп жатқан жерге дейін талай жаяу жүріп өттім. Совет одағы ыдыраған соң кәсіпкерлікпен айналысып өзімнің жеке бизнесімді аштым. Қасанов кәсіпкерлік жұмыста да жақсы жетістіктерге жетті. Қонақ үй және туристік бизнестен басталған Зиядиннің жұмысы аз уақыт ішінде кең қанат жайды. Бүгінде ол қазақстандық ақсақал түріктері ішіндегі ең беделді де танымал кәсіпкерлердің бірі. Қазақстанның инвестициялық тұрғыдан алғанда әлем бойынша болашағы зор ел екенін танытуға Зиядин Қасанов барынша үлес қосып келеді. Бизнестегі бағытым әртүрлі. Қонақ үйлерден бастап құрылыс саласына дейін айналысам. Бұрын өндіріс орындары көп болатын, кейін бұл саланы қысқартты. Қазір өмірдің өзі өндіріс саласымен айналысу қажеттігін көрсетіп отыр. Қазақстанда кәсіпкерлікті дамытуға жақсы мүмкіндіктер бар. Мен Түркиямен ынтымақтастықта қызмет істеймін. Түрік кәсіпкерлері маған сенеді. Өз қаражаттарын Қазақстан бизнесіне мен арқылы салады. Қазақстанға шетелден инвестиция тартуға күш салам. Ең алдымен Түркия инвесторларын тартам. Қытай, Оңтүстік Корея, Германия, Польша, ақш бизнесмендерімінде қарым-қатынасым жақсы. Сондықтан қызметіміздің аясы өте кең. Кәсібінің жұмысын көре бастаған кезде Зиядин Исмиханович ең алдымен ата-анасына, жақын жуықтарына көмектесті. Сонан соң балаларға, жастар мен егде адамдарға демеу көрсетті. Сонымен қатар ұстаздарына және түрік мәдени орталығына жәрдем бере бастады. Ол Малая станицадағы өзі оқыған мектепке жиі барады. Мектептің материалдық техникалық жағдайын біліп, мұғалімдермен әңгімелесіп тұрады. 2011 жылы Зиядин Хасановтың қолдауымен Алматы облысы Талғар қаласында жағдайы төмен отбасылардың балаларына арналған Қазақ-түрік лицейі салынды. Құрылыс жұмысын ақысқа Республикалық түрік мәдени орталығы мен Қазақстан халқы ассамблеясы түркиялық инвесторлардың қолдауымен жүзеге асырды. Бүгінде 300 балаға арнап салынған интернатта жататын әр түрлі ұлттың балалары осы лицейде білім алып жатыр. Оқушылар қазақ тілімен қатар түрік, ағылшын және орыс тілдерін оқып үйренеді. Зиядин Исмиханұлы өзі іргетасын қалап, тұсауын кескен осы лицейді түрік қоғамдық бірлестігінің мақтанышы деп біледі. Осындай аялы қамқорлықтың арқасында оқу орнымыз күн санап көркейіп келеді. Соңғы 2 жылда көптеген өзгерістер болды. Зиядин Исмиханұлының көмегімен мектебіміздің материалдық базасы толық жаңартылып, жаңа технологиямен жабдықталды. Сыныптарымыз компьютермен және ақылды тақталармен қамтамасыз етілді. Лицейге бас көз болып, қамқорлық жасап отырғаны үшін Зиядин Исмиханұлына мұғалімдеріміз де, ата-аналарымыз да дән риза. Балаларының оқуына ақы төлеуге мүмкіндік жоқ ата-аналар үшін қаражатты өзім төлеймін. Бұл жерде ешкімді ұлтына қарап бөлмейді. Түрік, қазақ, ұйғыр балалары болсын, бәрі бірдей. Мектеп барлығына ортақ. Бұл жекеменшік оқу орны. Мектепті өзіміз қаржыландырамыз. Бұл Түркия президентінің бізге тартқан сыйы. Түркия мектеп салып, Қазақстанға сыйлады. Ал мұны білім мекемесіне қойылар барша талапқа сай етіп ұстау біздің парызымыз. Жастар жақсы білім алып шығу үшін бар күшімізді саламыз. Оқуға талабы бар балаларды әрі қарай Қазақстандағы және шетелдердегі жоғарғы оқу орындарына оқытамыз. Олардың білім алуына бар жағдайды жасаймыз. Жастардың мемлекеттік тілді үйренуіне айрықша көңіл бөлетін түрік этномәдени бірлестігі жыл сайын «Тілге құрмет, елге құрмет» атты республикалық байқау өткізуді дәстүрге айналдырды. Байқауға Қазақстанның әр аймағында тұратын ұлты түрік оқушылар қатысады. Орталықтың бірнеше бөлімшесінде қазақтар мен түріктердің тілін, тарихын, мәдениетін, әдебиетін, салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпын үйрететін арнайы курстар ашылды. Этномәдени бірлестікте салауатты өмір салтына ерекше мән беріледі. Қазақстандағы Зиядин Хасановтың қолдауымен салынған 18 спорттық нысанда жыл сайын жастар арасында еркін күрестен, футболдан және грек-рим күресінен жарыстар өтеді. Жастар біздің болашағымыз. Бірлестікте жастар ғана құрылып, жақсы істерге ұйытқы болып жүр. Мұнда мемлекеттік тілде
сонда яқы түрік және орыс тілдерінде еркін сөйлейтін дарында белсенді жастар жұмыс істейді. Олар жаңаша ойлайды. Саясатты да, президентіміздің стратегиясын да жақсы біледі. Ерте ме, кеш пе, бірлестік тізгінін соларға беруім керек екенін түсінем. Қоғамдық жұмыстың жүгі ауыр. Біздің ісімізді жалғастыратын жақсы жетекші, кәсіпкер, саясатшы болатын жастарды дайындауымыз керек. Ең бастысы олар отанын шын сүйуі тиіс. Біз бұған да үлкен мән береміз. Қазақстан біздің отанымыз деген сөзді жастарға жиі айтамын. Біз қонақ емеспіз. Осы елдің төл перзенттеріміз. Еліміздің ынтымағы мақты болуы үшін қолдан келгеннің бәрін жасауымыз керек. Зиядин Хасанов шетелдерге жиі сапар шегеді. Өйткені ақысқа түріктері дүниежүзілік қауымдастығы төрағасы болғандықтан әлемдегі әр түрлі форумдарға, конференциялар мен съездерге қатысуға міндетті. Осындай іс сапарлар кезінде Түркия аумағынан тысқары жерлердегі түрік қоғамдық бірлестіктерінің бәрінің жұмысымен танысты. Мұндайда ол ең озық тәжірибелерді көңілге түйіп, елге келген соң бірлестік жұмысында қолдануға тырысып жүреді. Мен Қазақстан азаматы бола тұра әлемнің 10 мемлекетіндегі түрік диаспорасы кіретін дүниежүзілік түрік қауымдастығына басшылық ететінімді мақтан етем. Америкада, Ресейде, бұған қоса Еуропаның тағы бірнеше елінде түрік диаспорасы бар. Осы елдерді аралаған кезде мынаған көзім жетті. Түрік диаспорасы мекен ететін кейбір елдерде мешіт салуға рұқсат бермейді екен. Ал кейбір елдердің бұған мүмкіндігі де жоқ боп шықты. Қазақстанға оралған кезде алдымызда христиандардың шіркеулері, еврейлердің синагогтары, католиктердің костелдері тұрды. Ұлтына, діни сеніміне қарап, бөліп жарып жатқан ешкім жоқ. Елімізде діни сенім бостандығы бар. Қандай дінді ұстанам десе де, әркімнің өз еркі. Ең бастысы, діни экстремизм мен радикализмнен аулақ болса болғаны. Религия шла по своему руслу, по своему направлению. Ақысқа түрік газеті мен Түрік бірлігі журналы да Зиядин Хасановтың арқасында қалқаралық мәртебеге ие болды. Ол өзі тұсауын кескен осы басылымдарды мақтан етеді. Бұл газет журналдарда жарық көретін мақалалардың басты мақсаты Қазақстандағы және шетелдердегі түріктердің мәдениетін сақтау және дамыту. Зиядин Исмаханұлы апталық газеттің әр нөмірін басуға қол қояр алдында оқып шығуға тырысады. Қазақстандағы және әлемдегі маңызды жаңалықтар, түрік және басқа да этностардың тарихы, Қазақстан халқы ассамблеясының қызметі, Ақысқа газетін мен Түрік бірлігі журналы редакциясы журналистері қозғайтын басты тақырыптар. Газетіміз 2000 жылдың 19 қазанында тіркелді. Газет шығару жөнінде ой салған Зиядин Исмаханұлының өзі. Сонан бергі уақытта ол қашанда бізбен бірге. Жақсылығымызға қуанып, редакциямыздың жүгін бірге көтерісіп келеді. Зиядин Исмаханұлы поэзияға іңкәр жан. Өзі де түріктің көптеген аңыздары мен өлеңдерін жақсы біледі. Ол түрік тарихына қоса түркітектес халықтар мен Қазақстандағы барша этностардың тарихына жетік жан. Зиядин Исмаханұлы көбіне газетті өндіріске жіберер алдында бір оқып шығады. Әңгімелесіп, ақылдасып отырған кезде ол газет материалдарын жетілдіре түсуге байланысты өз ойларын айтады. Кейде пікір таластырып қаламыз. Алайда Зиядин Исмаханұлы болмаса, бұл басылымдардың болу болмасы екі талай еді. Бұл газет Қазақстан тәуелсіздігінің символы. Осында тұрып жатқан этностар еліміз егеменді мемлекетке айналғаннан кейін ғана өз басылымдарын шығару құқығына ие болды. Президент идеяларының жаршысы іспетті Ақысқа газеті қарапайым халықтың тұрмысына қатысты көкейкесті мәселелерді қозғап, оқырман көңілінен шығып жүрген басылым. Газетімізді тек түріктер ғана емес, әр түрлі этнос өкілдері де оқиды. Алыс аймақта тұратындар жаздырып алады. Біз ең алдымен Қазақстан басшылығы жүргізіп отырған ішкі саясатқа көңіл бөлеміз. Белгілі кәсіпкер және қоғам қайраткері Зиядин Хасанов мұндай табысқа ең алдымен туыстарының, жақын жуықтары мен достарының қолдауы арқасында жеткенін айтады. Орайы келіп, солардың бәрі бас қоса қалса, Хасановтар үйінде отбасылық мереке басталады. Әр жұма сайын жақын туыстар жүздесіп, дастарханда бас қосатын жақсы дәстүріміз бар. Бұл талай жылдан бері келе жатқан үрдіс. Алайда Зиядин көбіне іс сапарда жүретті, мұндай бас қосулардың бәріне бірдей қатыса алмайды. Қалада тұратындар қалайда кездесеміз,
ал бауырымыздың қайда жүрсе де бізбен тілегі бір. Бұл дәстүрді берік ұстанып келеміз, ешқашан бұзған емеспіз, алайда соңғы кезде бауырымызбен жүзбе-жүз сөйлесудің орайы келмей жүр. Зиядин Исмиханұлының балалары да әкелерін сирек көреді. Көбіне телефонмен тілдеседі. Сондықтан Мұрат та, Исмихан мен София да әкелерімен өткізген әр минутын ерекше бағалайды. Мұндай сәттерде қуаныштарында шек болмайды. Есейе келе олар әкелерін жақсырақ түсіне бастады. Әкелерінің жауапкершілігі зор маңызды іспен айналысатынын, қазақстандық АКСқа түріктерінің келешек ұрпағының тағдыры сол істің нәтижесіне байланысты екенін біледі. Университет бітіріп, жұмысқа орналасқаннан кейін бұрынғыдай емес, әкемді жиірек көретін болдым. Оның қандай адам екенін, не ойлайтынын, тіпті кейбір әрекеттерін көбірек білгенімде осы кез. Бұған дейін әкемді тек алыстан ғана көріп келіппін. Соңғы кездері Түркияда көбірек болам. Алматыға айына бір рет келем. Сол кезде бір аптадай әкемнің жанында болам. Екеуіміз көп әңгімелесеміз. Бір апта көп уақыт емес, бірақ бұған да шүкір. Әкемнің бойында қайсарлық, төзімділік, ерік жігер, алыстан болжар көрегендік менде де болса ғой деймін. Мұндай қасиеттерге ие болу үшін әлі талай асулардан өту керек шығар деп те ойлаймын. Анасы Майтаван ханымның аман есен жанында жүргені үшін Зиядин Хасанов жаратушыға мың мәрте шүкіршілік етеді. Анасы бар адамдар өмірдің алуан кедергілерінен қиналмай өтеді. Перзентімнің табанына кірген шөңге менің маңдайыма кірсін деп тілейтін ана мейірімінен, ананың жүрек жылуынан артық не бар? Өсіріп, адам қылып, оқытып, ел қатарына қостым. Енді Құдай сақтасын бәріне. Көзім көрмейді. Бір күн көрсем, 20 күн көрмеймін. Самолетті ары ұшады, бері ұшады. Үйдің еш балаларын білмейді. Қайда балам болса, анау жақтан звонын құлағым естісе, мана телефонды маған жетеді деп айтамын. Енді бәрі аман болсын, еліміз жұрдымыз аман болсын, балаларым аман болсын. Зиядин Хасанов биыл 60-қа келеді. 60 кімнің де болса өткен өміріне есеп беріп, кейінде қалған жылдардың жетістігін де, кемшілігін де ой сарабынан өткізер шағы. 60-тың асуында тұрып, төменге көз салған шақта Зиядин Исмиханұлы осыған дейін атқарған істерінің аз болмағанын, әйтсе де алынбаған асулары, қол жеткізсем дейтін арман мақсаттары да әлі көп екенін түсінеді. Сізге айтар тілегіміз, сол арман мақсаттарыңыз орындалсын. Ең бастысы, денсаулығыңыз мықты болсын. Айшықты оқиға атты тұрақты айдарымызда біз Қазақстанның этномәдени бірлестіктеріндегі оқиғалар жайлы, Қазақстан халқы ассамблеясының іс-шаралары мен жаңа бастамалары және мәдениет, ғылым және білім салаларында халықаралық жобалар туралы әңгімелейміз. Біздің тілшілеріміз бұл жолы да ең қызықты жаңалықтармен таныстырады. Вы верите в чудо? Қостанай облысы әкімдігінің қоғамдық келісім коммуналды мемлекеттік мекемесінің мамандары достық жайлы ертегі кітабының тұсаукесерін өткізді. Достық үйінде осы мәдени шараға орай салтанатты жиын ұйымдастырылды. Бұған облыстық этномәдени бірлестіктердің мүшелері, Қостанай қаласы тұрғындары мен қонақтары қатысты. Қостанай облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жеткіншектермен жұмыс істеуге айрықша көңіл бөледі. Ең ұлағатты ұстаз кітап. Сондықтан балаларды ізгілікке баулып, ынтымақ бірлікке бастайтын әртүрлі этностардың салт-дәстүрі жайлы тағылымды әңгіме қозғайтын кітап шығару мақсатында әдеби бәйге жарияладық. Бәйгеге сөз өнеріне бейімі, айтар ойы бар кез келген үміткер қатыса алатынын мәлімдедік. Қатысам деушілерге шектеу қойылған жоқ. Нәтижесінде ұйымдастыру комитетіне 40-тан аса ертегі түсті. Солардың ішінен ең үздік 11 ертегіні таңдап алдық. Олардың бәрі бүлдіршіндермен және 10-11 жастағы балаларға арналған ертегілер. Кітаптың тұсаукесеріне балалар үйлерінен интернаттардың тәрбиеленушілері қатысты. Олар үшін арнайы ойын-сауық бағдарламасы ұйымдастырылды. Достық жайлы ертегі кітап авторларының саны да аз емес. Олардың ішінде облысқа белгілі жазушылар, ғалымдар, мектеп мұғалімдері мен жоғары оқу орындарының оқытушылары бар. Бәйгеге қатысушылардың бәрі дипломдар мен кәдесыйларға ие болды және оқырмандармен дидарласып пікір алысты. Ұстаз әрі достық үйіндегі аналар кеңесінің төрағасы Александр Суслова ертегі оқуға ынталандыру мақсатында балалармен бірге қызықты ойындар ойнады.
Когда меня пригласили, әдеби конкурсқа қатысқаныма қуаныштымын. Бірнеше кітабым жарық көрді. Халықаралық байқаулардың жеңімпазымын. Әртүрлі фестивальдерге қатыстым. Ертегі жазуды осыдан бірнеше жыл бұрын бастадым. Оған немерелерім түрткі болды. Жинаққа екі шығармам енді. Солардың бірі «Достыққа бер құлындар жайлы ертегі». Бұл қазақ халық ертегілерімен, сондай-ақ басқа этностардың фольклорымен үндесетін сүйіспеншілікті, достықты, ізгі қарым-қатынастарды дәріптейтін ертегі. Не сказочник. Мен ертегіші емеспін, негізінен көпшілікке арналған ғылыми танымдық кітаптар жазам. Әйтсе де облыстық Қазақстан халқы ассамблеясымен тығыз қарым-қатынаста болғандықтан осы ұйымның шығармашылық бастамаларын қолдауға тырысам. Қызымның көмегімен екі ертегі жаздым. Солардың бірі Сабантой жайлы ертегі. Мұны ертегі ойын деп те айтуға болады. Осы ойын үстінде балалар қиял әлеміне қанат қағады, неше түрлі тағам пісіруді ойластырады, қонақжайлық дәстүр жайлы әңгімелеседі. Екінші ертегі «Достық мықты бәрінен» деп аталады. Бұл ертегіде бір-біріне ұқсамайтын әртүрлі адамдар бірлесіп, бір істі қолға алса, үлкен жетістікке жететіні жайлы айтылады. Тұсаукесер бағдарламасы аясында Қостанайда қуыршақ театры әртістері «Рим Тимти» қонжық спектаклін қойды. Қызықты оқиғаларға құрылған сахналық безендірілуде көркем қойылым қандай кедергілерге кезіксе де татулығына сыза түспеген қонжық пен иттің достығы жайлы сыр шертеді. Іс-шара аяқталысымен достық жайлы ертегі кітабының 1500 данасы Қостанай қаласындағы кітапханалар мен балалар үйіне тегін таратылды. Алматы Корей ұлттық мәдени орталығы ай күнтізбесі бойынша жаңа жыл мерекесін сол әлді атап өтті. Мерекелік бағдарламаның негізгі өзегі Жолдасбеков атындағы студенттер сарайы сахнасында өткен салтанатты концерт болды. Қалыптасқан дәстүр бойынша концертке Алматы Корей ұлттық орталығының кәсіби және көркем өнерпаз шығармашылық ұжымдары, Республикалық академиялық Корей музыкалық комедия театрының артистері қатысты. Бұл күллі әлемдегі корейлердің ең үлкен әрі сүйікті мерекелерінің бірі десе де болады. Біз алматылық корейлер Қазақстан корейлері қауымдастығы Корея Республикасының бас консулдығымен бірлесіп осы іс-шараны жыл сайын өткіземіз. Баршаңызды жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге мол бақыт, зор денсаулық, үлкен табыс, өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Корейлердің ұғымында солай көктемнің басталуын білдіретін мереке. Бұл кезде табиғат қайта түлеп, жаңарып жандана бастайды. Сондықтан шығыс жаңа жылына байланысты мерекеде жасалатын ғұрыптық салттар мен әр түрлі ырымдар егін бітік шығып, астық мол болсын деген тілекпен туындап жатады. Ең бастысы, әлемдегі барша жұрт бұл күні тек табиғаттың жаңаруын ғана емес, жан дүниесінде жаңғырып жаңаруын қалайды. Тек Алматыда ғана емес, бүкіл Қазақстанда аталып өтетін сол ләл театрымыз үшін де, диаспорамыз үшін де үлкен мереке. Жақсы тілек, жарқын үміттер мерекесі. Барша қазақстандықтарды сол ләл мерекемен құттықтаймын. Бәріңізге мықты денсаулық, зор бақыт тілеймін. Әр отбасында қуаныш көп болсын. Концерттік бағдарлама дәстүрлі стильдегі қызықты да әсерлі нөмірлермен қонақтарды қуанышқа бөледі. Көрермен Корей ұлттық өнерінің жауһарларына айналған әндер мен билерді тамашалады. Жастар ансамбльдері мен музыкалық топтардың орындалуындағы заманауи әңгілер де мерекенің шырайын аша түсті. Бұрын бұл іс-шара негізінен үлкендерге арналып өткізілетін. Қазір мәдени орталық осындай мерекелерге жастарды көбірек тартуға тырысады, концерттің сипаты да өзгерді. На данный момент в основном идет такая политика у и культурного центра, ну и вообще у нас в стране, да, то есть чтобы больше привлекать молодежи. Ұйымдастырушылар көп ізденіп, жақсы дайындалыпты. Мерекеге келген үлкен де, кіші де жаңа жыл мейрамына арналған сахналық көріністерді ойын сауықты қуана тамашалап, бір серпіліп қалды.
Бағдарлама соңында этникалық асхананың шеберлік сабағына шақырамыз. Бұл сабақта сіздер аспаздық өнердің қыр-сырына қанығып, Қазақстандағы әр алуан этностардың тағамдарынан дәм татумен қатар, қонақтарыңызды таң қалдыратындай ерекше тағам дайындауды үйренесіз. Ал енді мұқият қарап, есте сақтаңыздар. Самса өзбек халқының ұлттық тағамдарының бірі. Самса қатпарлы қамырдан да, ашытқан қамырдан да жасалады. Бүгін алматылық аспаздардың бірі Айбек Абдурахимов самсаны қалай пісіруге болатынын көрсетті. Сейчас будем самса, слоёная самса, узбекская слоёная. Қазір біз қатпарлы өзбек самсасын дайындаймыз. Ол үшін ет, құйрық май, пияз, қарабұрыш, ұн, сұйық май және бір жұмыртқа керек. Үлкен ыдысқа жылы су құйып, оған тұз, жұмыртқа, май салып, жақсылап араластырамыз. Сосын оған ұн қосып, қолға жабыспайтындай етіп қамыр илеу қажет. Тесто у нас почти готово. Міне, біздің қамырымыз дайын, енді мұны 25 минут жылы жерге қойып қою керек. Қамыр дайын болғанша, біз самсаның ішіне салатын қоспа дайындаймыз. Сыр етіне құйрық май, пияз, тұз, бұрыш қосып, дәмін келтіру керек. Сосын қамыр жаямыз. Жабысып қалмасы үшін жайманың бетіне ұн себіледі. Жайылған қамырдың үстіне алдын ала ерітіп қойған май жағылады. Сосын жайманы төменнен бастап орап, 30 минуттай тоңазытқышқа қою керек. Содан кейін қатпарлы қамырды бірнеше бөлшекке бөліп, әр қайсын дөңгелектеп ортасына шетіне қарай жаямыз. Әр бөлшектің салмағы 60 грамм болуы тиіс дейді Айбек Абдурахимов. Қамырды жайып болдық, енді ортасына қоспаны салып, үш бұрыштап бүгеміз. Самсаның бекіткен жағы төмен қаратылып арнайы ыдысқа салынады. Оның үстіне жұмыртқа сарысы жағылып, қара бұрыш себіледі. Енді пешке қоямыз. Самса 20 минуттан кейін дайын болады. Прошло 20 минут. Міне, 20 минут өтті. Қандай болды екен? Қарап көрейік. Самса готова. Самса дайын. Ас болсын. Подаем на стол. Республикамызда тұрып жатқан әртүрлі этникалық топтардың мәдениетін, әдет ғұрпы мен салт-дәстүрін танып білген сайын, бір-бірімізді бұрынғыдан да жақсырақ білу нәтижесінде біздің достығымыз нығая түсері сөзсіз. Ауызбіршілік, ынтымақ және тыныштықтан артық еш нәрсе жоқ. Бүгінгі бағдарламамызды осымен аяқтаймыз. Бір аптадан кейін дәл осы уақытта Қазақстан ұлттық арнасында жүздескенше.